Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, армысыздар, қадірменді көрермен. Эфирде Емен жарқын бағдарламасы. Студиямыздың бүгінгі мәртебелі қонағы Қазақстан халық ассамблеясының мүшесі, Түрік ұлттық мәдени орталығы тіл және мәдениет бөлімінің меңгерушісі Қазақбай Қасымов ағамыз. Аға, арнамызға қош келдіңіз. Есіміңізді Қазақбай деп неге қойған? Тарихы жөнінде кішкене айтып өтсеңіз. Иә, керемет сұрақ. Мен 1946 жылы 10 мамыр күні Түлкібас ауданы Мақталы ауылдық тұрғын мекенінде туған. Сол мен туған күні көршіміз Бегайым дейтін болды. Емші басқа ауылдан келіп бұны емге алып кеткен. 3 күннен кейін осы Бегайым апайымыз келіп үйге енді құтты болсын деп айтуға келген ғой. Айналайындар, құтты болсын, есімін кім деп қойдыңдар, кім туды деп, ол туды, кеше ғана есімін әкесі Алзада деп қойды. Деп айтса, жоқ, Алзадасы несі? Мен қазір батамды беріп, бұл ер жігіттің атын басқаша қоям деп, батасын беріп, мен есімімді Қазақбай деп атаған. Енді бұл Қазақбай деген Советтер одағының кезіндегі мынау президиумда Қазақбай дейтін халықтың болмысында, тұрмысында, сұранысында болған бір керемет болмыс бітімінде әлеумет сүйсінетін қасиеті бар бір министр болған екен. Мен өзім де осы Алматының тарихын кітабын қарадым. Ақиқат сондай, ол жігіт бар. Сол жігіттей болсын, сол адамгершілігі, қасиеті, халыққа деген құрметі, қошеметі сол Қазақбайдай болсын деп батасын беріп, есімді Қазақбай деп қойған. Кешегі мына кеңестік жүйенің қыспағымен қаншама ұлт өкілдері, қаншама халық өздерінің туған жерлерінен қудаланды. Енді сол бір нәубетті жылдардың бір ызғары сіздің әулетте де айналып өткен жоқ. Яғни мысалы осы қазақ жерін өзінің жерінен жаңағы паналатқан, өзінің жаңағыдай қасының аузындағысын бөліп берген халқымыздың да басында ол кезде халқымыздың да бір басынан үлкен бір кәдімгі қиындық замандар өткен еді. Соған қарамастан біздің енді бабаларымыз, кешегі ата әжелеріміз өзінің жаңағы сондай бір көл көсір пейілін танытып, сол сырттан кәдімгі келген ағайынды өзінің кәдімгі жанынан кәдімгі баспанасынан орын беріп, аузындағысын бөліп берген еді. Жалпы сол күндерді, сол күндердің ауыртпалығын бірі сіздің есіңізде ме, сіз болмасаңыз да ата-аналарыңыз мүмкін жаңағы оттың басында, шаңырақта сондай бір әңгімелеген болар. Дұрыс. Тағдырдың қатал жазмышы, қай халықты болмасын, тарихта аяған жері жоқ. Әрбір ұлт, әрбір пенде ұлт сияқты ғұмыр кешіп өмір сүрген соң, әрбір ұлтта басына түскен қайғы қасіретке, қиыншылыққа төзеді екен. Дана халқым айтады ғой, жүре берсең көре бересің, көре берсең көне бересің деп. Осы қазақ халқының да көрі өмірде көрген қиындықтары көп болғаннан кейін осы көнбіс халық шығар. Себебі, мысалы айтар болсақ, Қазақстанды бүгінде құтмекен етіп жүрген қаншама халықты алсақ та, олардың өмірде тар жол тайғақ кешуі болды. Сол сияқты қазақ халқының да өмірде тар жол тайғақ кешуі осы ата-бабаларымыздың көрсеткен өздері абақтыда жүріп, өздері осындай қиыншылықтарды бастан кешіргенін кешіріп отырса да, басқа халыққа деген құрметі жомарттығы әлде ата-бабаларымыздың есінде. Мысалы, сол 44-ші жылдың ызғарлы кеші бүгінге дейін ата-бабаларымыз ұрпақ сабақтастығына айтып, олардың бойына дартып келеді. Жолдан арып шаршап келген балаларымызға қазақтың аналары ана болды, аталары ата болды. Аузында жеп тұрған бір үзім нанын бөлісіп, өздеріне тапшы киімдерін кигізіп, үйлерінің төрінен орын берді. Қолдарынан келген барлық жақсылықты аямады. Мүмкін мен анда-санда ойлаймын,
Сондықтан да шығар, осы Қазақстанға осыншама қоныс аударған жүз мыңдаған ұлт пен ұлыстардың, этностардың бұл дүниеден мүлдем жойылып кетпеуі қазақ халқының кеңдігі, дархандығы, жомарттығының арқасында дер едім. Бәлекеде. Енді мынау қазақ баяғы қазақ халқымызда бір керемет бір қанатты сөз бар ғой. Аштықта жеген құйқаның дәмі ауыздан кетпейді дейді. Сол бір күндердің ауыртпалығы сіздің өміріңізде жалпы жаңағы әңгімелер, айтылған әңгімелер оттың басындағы өміріңізде қандай із қалдырды? Кейінгі өміріңізге қандай өзінің бір игі әсерлерін тигізді жалпы? Қандай ауыртпалық болса да адам баласының өзінен екен. Іскерлікте жалқаулығы болмаса, кішкентай бір талпыныста болса, тартыста болса, өмірге деген көзқарасы бір нәрсеге алдына мақсат қойып жетемін десе, бұл ауыртпалықтың барлығы да мынау алдына қойған мақсатқа жетемін деген адамға ол ауыртпалық емес, қиыншылық емес. Бәрібір сол мақсатқа жетеді. Енді бір сол бір жаңағы сырттан келіп қоныс тепкен, сол бір қиын күндердің өзінде бір еңсесіз түспеген, керісінше жұмылып, ынтымақ бірлік арта түскен осы Қазақстан халықтарының татулығын әрине біздің осы қазіргі мемлекетіміздегі бір ең бір үлкен бір байлығы деп айтуға болады. Байлығы деп айтуға болады. Осы татулығымызды, осы ынтымақ бірлігімізді арамызға сызат түсірмеудің жолында жалпы әрбір қазақстандық не істей алады мысалы? Өте дұрыс сұрақ. Енді бүгінде айтамыз ғой, қазақтың кең байтақ ұлы даласында қасиетті жері жүзден астам ұлт пен ұлыстардан дін өкілдерінен құралып, жер бетінің барлық бояу бедерін бойына жинаған, осыншама мәдениет пен салт дәстүрді айбарым мен айбыным, сәнім мен салтанатым деп білген Қазақстанның болашақта да 21-ші ғасырға сенім мен үмітінің мол екенімен қуанышпен, мақтанышпен айтқым келеді. Айтамыз ғой, 130-дан астам ұлт пен ұлыстар құтмекен етіп келеді деп. Осыншама ұлт пен ұлыстардың еліміздегі кез келген халықпен терезесінің тең, керегесінің кең екендігін көрсетіп отыр. Міне аса құрметті елбасымыздың ұлтаралық проблемаларды, мәселелерді шешудегі көрегенділігі мен даналығы осы деп білеміз. Бәрекелді. Енді қазақ баяғы мынау енді осыдан енді 22 жыл бұрын 95-ші жылы елбасының пәрменімен Халық Ассамблеясы құрылған кезде президенттің бұл шешімін сансаққа жүгірткен скептиктер аз болмады ғой енді. Содан бер 22 жаңаға айттым, 22 жыл өткен екен. Осы 22 жыл ішінде атқарған жұмыс, осы жаңа ассамблеяның атқарған жұмысы, қандай шаруалар атқарылды, қандай кәдімгі жобалар жүзеге асты? Елбасының жанында кеңесші орган ретінде құрылған осы Қазақстан Халық Ассамблеясы бүгінде мемлекетіміздегі жаңа қоғамның дамуына лайықты үлес қосқаны үшін бұл ұйымның жұмысты ары қарай жалғастыра беру керек екендігіне біздің көзіміз жетіп отыр. Әсіресе ассамблеясындағы мәдени орталықтардың атқарып жатқан бейбіт жолындағы жұмыстары ерекше. Әрбір ұлт пен ұлыстың тынысын дөп басып, олардың алға жылжуына, мемлекетіміздің көркеюіне ықпал жасайтын осы азаматтық институттардың бейбітшілік жолындағы еңбегі орасан зор. Тыныштық, береке, бірлік, осыншама ұлт пен ұлыстардың басын бірлікке топтастыру, байырғы қазақ халқының төңірегіне жинап, бүгінде әлемдік қауымдастықтың алдыңғы көшінде келе жатқан Қазақстанның осы бүгінгі жетістігіне 15-ден астам мемлекет қызығып отыр. Енді өзіңіз айтып отырсыз ғой, мысалы жалпы осы мынау Қазақстандағы осы татулық, осы жаңа ынтымақ, бірлік жалпы әлемге өнеге, әлемге үлгі болып отыр қазір. Неге десеңіз, бір үстелдің басында бірге отыра алмайтын қазір, біреуінің қуанышы екіншісінің ұйқысын қашыратын жағдайлар болып жатқанын көзіміз көріп отыр қазір әлемдегі. Сондықтан енді бұл Қазақстандағы осы модель дейміз ба, осы жұмыс, осы Халық Ассамблеясының жұмысы, діндер арасындағы, конфессиялар арасындағы бір отырыстардың өтуінің дәстүрге айналуының өзі осы Қазақстандағы татулықтың жемісі деп ойлаймыз. Татулықтың бір содан шығып жатқан жұмыстар деп ойлаймыз. Мына жерде бір сіздің алдыңызда мына кітап отыр, аты «Мәңгілік ел құшағында» деп аталады екен. Енді осы «Мәңгілік ел» деген ұғым, осы тіркес
тіпті осылай кітабыңызды осылай атау сіздің ойыңызға қалай келді? Бұл қашан шыққан кітап? Қандай бұл қандай бұл оның ішінде қандай мәселелер көтерілген осы кітабыңызда? Енді бұлай ғой, осы жылы аса құрметті елбасымыз рухани жаңғыруда елімізге, халқымызға жолдауын жолдады. Бұл рухани жаңғыруда осы кітаптың шығу себебі, осы рухани жаңғыруды мен қазақ халқының ғасырлар қойнауынан келген рухани құндылықтарын осы тәуелсіздігімізді алған жылынан бастап бүгінге дейін ұрпақ сабақтастығындағы жас өскелең ұрпақтың бойына айтып, үйретіп, бойларына сіңіріп келе жатқан еңбегім жазылған. Әрине, елбасымыздың саясатына тіреу болып, мемлекетіміздің бүгінгі тәуелсіз алған елімізді қорғай аламыз, сақтай аламыз, тура жолымен алып бара аламыз, өркениетті дәулетті ел қатарына көтеріп, сол басқаларды да бізге бізбен санасатын дәрежеге жеткізе аламыз. Бүгінде осыншама ұлт пен ұлыстардың, барша этностардың басын біріктіретін, бірлікке алып келетін ол мемлекеттік тіл. Қазақ елінің, қазақ жерінің нағыз патриотымын деген, қазақ халқына құрмет, ылтипат көрсетемін деп әрбір этнос өкілі осы елге деген сүйіспеншілігін мемлекеттік тілден бастау керек. Тұрып жатқан мемлекеттің тілін білу сол мемлекетке деген, сол мемлекет құраушы ұлтқа деген құрметтің белгісі деп жиі айтасыз өзіңіз. Мемлекет құрушы, ел иесі, жер иесі, қазақ халқы бүгінде елбасымыздың кемел саясатының негізінде қазақ халқының кеңдігі мен ылтипаттығының арқасында бүгінде мемлекетімізде ынтымақтың ошағы жағылып, тұрақтылықтың туы тігілген. Бұл осы қазақ халқының басқа ұлттарға деген ылтипаттығының, кеңдігінің арқасында өз өмір сүрген ортамда, елімде сол жергілікті халықтың тілін ғана үйрену емес, салт-дәстүрін, әдебиетін, мәдениетін бойына сіңіру бізге қажет. Қазақ байлығы енді мына санаулы күндерден соң еліміз Астана күнін тойлайды. Жалпы бір сөзіңізде айтыпсыз, Астана бұл әлемдегі ең ірі геосаяси жобалардың бірі депсіз. Әрине. Жалпы арқаның төсінде әсем қала тұрғызуға утопия деп қарағандарға не айтасыз? Бүгінде береке бірлігі мен ынтымағы жарасып, әлемдік қауымдастықтың алдыңғы көшінде келе жатқан тәуелсіз елімізде Астанамыз биік ғимараттары көкке самғаған, есілге қонған аққудай, мен айтар едім, бүгінде осы әлемде Астанадай қала бар ма? Бұл нар тәуекелдің қаласы. Бұл асуы биік, арманы асқақ жандардың салған қаласы. Аса құрметті елбасымыздың халқының бір күндігін емес, жүз ғасырлық, мың ғасырлық болашағын ойлап салған қала. Қай жағынан болмасын, бүгінгі Астанамыз географиялық жағынан болмасын, мәдениет, экономикалық жағынан, саясат жағынан болмасын, қай жағынан болса да біз үшін ыңғайлы. Астана бүгін бізді әлемдегі басқа елдермен санастыратын дәрежеге жеткізді. Біз Астананы сала отырып, қандай да болсын жұмысты алсақ, біз оны нәтижеге жеткізетінімізді білгіздік. Қандай да болсын қамал, асуларды алатын күш бар екендігімізді Астана арқылы біз әлемге жеткіздік. Сондықтан да мен бір ғана мысал айтайын. 2007 жылдың қарашаның соңғы жұлдызында Испанияның астанасы Мадрид қаласында 27 мемлекеттің санаты, аса құрметті елбасымыздың бейбітшілік пен қауіпсіздікке сіңірген еңбегін бағалап, ОБСЕ-ға төрағалық етуге бір ауыздан дауыс берді. Көріңізші, сонда түркі әлемінде, ислам мемлекеттерінде, Советтер одағында тұңғыш рет Европа қазақ халқына жауапты түрін ұсынды. Басқаларға емес, түркі әлеміндегі тек қана қазақ халқына. Бұл дегеніміз
жауапты төрін ұсынған. Енді біз бұны абыроймен орындап шықтық. Айтарым сол, бірінші, екінші желтоқсан күні қазақ халқының тарихына алтын әріптермен кірген күн. Себебі біз ассамблеяға төрағалық етіп отырып, қаншама жылдар бойы абыроймен орындап шыққанды ғана жоқ біз. Қаншама жылдар бойы шешімін таппай келе жатқан проблемаларды, мәселелерге біз серпілістер беріп, нәтижеге жеткіздік. Жеңіске жеттік. Жеңіске жету абырой емес пе? Ал енді Астана енді бұл экономикамыздың локомотиві ғана емес, бұл рухымызды көтерген бір рухымызға бір үлкен бір серпін берген де жоба ғой енді. Әрине, деп айтуға болады. Енді экономика жаңа айттым ғой, барлық жағынан Астана бүгін бізге өте тиімді, ең бастысы әлемдегі басқа мемлекеттер осы Астана арқылы бізбен санасатын болды. Бізбенен келісетін болды. Бізге құрмет, ілтипат көрсететін болды. Осы Астана арқылы біз бүгінгі қабілетіміздің қандай дәрежеге жеткізе алатынымызды, қандай қамал болмасын, қандай мақсатқа мақсат болмасын жете алатындығымызды біз Астана арқылы дәлелдеп бердік. Енді мына қазақ таяғы, сіз енді шешен сөйлейсіз қазақша, тіпті қазақтардың өзін жаңылдырасыз ғой. Осының төркіні қайда жатыр? Бұның барлығы бастауында тұрған сол бірінші қазақ ауылы болды, туған жерім. Ол жерден басқа ауылға көшіп келді, ол да қазақ ауылы. Бастауыш мектепке келдім, ол да қазақ мектебі. Қазақ тілі мен қазақ әдебиетінен барлығы бес болатын. 10-шы класта оқығанда бір күні Құлымбетов Елеус дейтін қазақ әдебиетін беретін ағай мынау Нұрпейіс Байғанинның 36 куплеттен тұратын қазақ ұлы Нарсытбайдың Ұлы Отан соғысына аттанып бара жатқан көрінісін баяндап берген 36 куплеттен тұратын өлеңдерін осы екі күнде жаттап алып келесіңдер деді. Екі күнде. Ол сәрсенбі еді, жұма күні біз жаттап беруіміз керек. Сонда мені әлі есімде, осыншама 30-дан астам оқушылардың барлығы екі алып, тек қана мен 36 барлығын айтып беріп, әлі күнге дейін есімде, жүйткейді пойыз, жүйткейді дариядан ырғып белаттап, жерапшысын қуырады, жортқан сайын сағаттап деген. 36 менің барлығын қазір айта аламын, бірақ уақытымыз әрине шектелген. Сонда менің есімдегі барлығына екі қойып, мен ғана бес алғам. Одан кейін мазмұндама жазғыз, тағы екінші бір көрініс, есімде осы күнге дейін. Мазмұндама жаздық. Мазмұндамам бес болу керек. Мен оған сенімдімін. Бірақ таратқаннан кейін төрт қойыпты маған. Мен қолымды көтеріп, аға, сіз маған нақ төрт қойдыңыз. Мұны бір ғана жерді сызып тастапсыз қызыл манан. Сол үшін нағы бір балды кем қойғансыз десем, қазақпай оқып көрсін. Анау сызылған ешек. Енді мал қорада. Ну, қой жатыр, анау күйсініп тұр. Күйіс қайырып тұр. А ешек шөп жеп отыр деппін. Тұр деп керген, ешек шөп жеп отыр деп. Сол отыр дегенге бір балда ешек шөп жеп отырмайды, тұрат деді. Сондықтан есіғін тұрды. Содан бір айдай өкініп ағайға, тіл мәселесіне келгенде, тірескенде намысқа, мені осындай болған мен. Қуатты мемлекет, қуатты отбасынан басталады. Енді отбасындағы тәрбие толық кемел болу үшін кешегі ата-әжелер институтын қайта жандандыру керек деген пікірмен келісесіз бе, аға? Әрине келісем. Себебі бүгінде осы маған бір анда-санда сұрақтар береді. Тойларда мынау жастарды қалай тәрбиелейміз деп. Мұны өткен аптада бір тойда, аға, сіз ел ағасысыз, көп сөйлейсіз, көп жазасыз. Мынау болашақ ұрпақ сабақтастығымызды қалай тәрбиелейміз? Не болып бара жатырмыз деп. Ең алдымен дедім, мәдениеттің мынау береке бірліксіз бізге келіп жеткен ақпарат құралдарына тосқауыл қою керек. Міне жастарымыз отыр дедім.
мынаны алып қояйық, алып қояйық, алып қояйық дегендер. Осы салтанатты күндерде, қуанышты сәттерде отырғанда, мынаны алып қояйықшы деудің орнына, әлхамдулиллахтан бастасақ, береке бірлігі бола ма? Ие болады. Міне, соның бастауында сізбен біз тұрайық, айтайық, ойларына дарытайық, болашаққа сенім арта отырып, сізбенен біз осы жауапкершілікті мойнымызға алып, ұрпақ сабақтастығын тәрбиелеу сізбен біздің мойнымызда, еліміздің патриоты болайық. Осы мен қазір айтқандарымның барлығын сізбен біз болып, халыққа жеткізетін болсақ, айтатын болсақ, нәтиже болатынына менің көзім жетеді. Жаңа мына сұрағымызда ата-әжелер институты туралы айтып едік. Жалпы мына баланың қасындағы атасы болуы, атаның қасында болуы, әженің қасында болуы, сол кісілердің бір мейіріміне шомылып, сол кісілердің бір аузынан шыққан бір өнегелі сөздерді тыңдап өсу баламыздың, балаларымыздың, ұрпағымыздың бір үлкен бір жан-жақты кәдімгі азамат болып өсуіне бір септігін тигізбей ме? Сол институтты қазір соңғы кезде бір әсіреп қалды ғой енді. Осы әжелеріміздің, аталарымыздың бойындағы қасиет мен өмір бойы жүрегімнің түпкіріне қазақ халқының деген осындай бір жылы лебізін мәңгілікке сақтап тұрмын. Асқар Алатаудай алып елдің ұлы бабаларымыздың асылан ұрпағы, әлемдегі халықтар ішіндегі ең үлкен халықтардың бірі, аса қадірлі де қымбатты, таза жүректі, адал ниетті, ақпейілді кеңетекті, дарқандығы даласындай мол дастарханды, қонақ жайлы, ардан намыстан жаралған мәртебелі қазақ халқым. Осының барлығы да сол әкелеріміздің, аталарымыздың осындай тәрбиесінен, берген білімінен, айтқан өсиеттерінен бойыңа сіңіріп, міне осындай қорытынды жасап, жүрегімнің түкпірінде сақтап келемін. Мына оттың басында ата мен әженің болуы, толық отбасы болуы жалпы, бұның бір хикметі, бұның бір даналығы дейміз. Яғни енді жас әке-шешесі дейміз, жас кезінде ол жақ жұмыс басты болып жүреді. Балаға қарауға бірде қолы тиеді, бірде қолы тимейді деген сияқты. Сондықтан бұл жердегі жаңағы ата мен әженің болуының қасында, баланың қасында, немересінің қасында болуының үлкен бір қажеттілігі дейміз ба? Ол кісілердің сол өзінің бір уақыты, бос уақыттары болады деген сияқты. Жас ұрпаққа көп көңіл бөлу керек. Әсіресе біздің бір қателігіміз бар. Я жұмыс көп, анаман айналсамыз, басқа бір басқа да жұмыстарымыз толып жатыр ғой. Осыларды ескере отырып, үйде бала шағамыз өсіп жатыр деп, соларға да еш болмаса уақыттың үштен бірін көңіл бөлсек, біз бүгінде осы мәдениетіміз батысқа бағыт алып бара жатқан мәдениетімізге біз тосқауыл қоя аламыз. Кішкентай балаларымызға үйдегі әжелеріміздің, аталарымыздың мәдениетін берген тәрбие тәртібін олардан басқа біздер де солардың бойына дарытып, үлгі өнеге болсақ, ұрпақ сабақтастығында бұл нәтиже беретініне мен сенемін. Өзіңіз немерелеріңізге қазір уақытыңызды бөле алып жүрсіз бе? Бір сұрағыңыз. Қашан бір хабарлассақ та енді сіз бір қарап аласыз, сондай бір қауырт шаруалардың ортасында жүресіз ғой. Енді сол қолыңыз тиіп жатыр ма сіздің өзіңіздің? Кешке таман сол енді жұмыс бабында да болу керек қой. Бүгінде әлемдік қауымдастықтың алдыңғы көшінде келе жатқан еліміз бар, елбасымыз бар. Елбасымыздың саясатына тіреу болу үшін, оны Бұқара халыққа жеткізу үшін әне оның жұмысындамыз, ассамблея жұмысында, Нұр Отан партиясының жұмысында, мұны мәдениет орталығында сараптама ұйымы бар, ассамблея аясында соның да өкілімін, барлығын қорытындылай келе атқарып келе жатып, кешке таман сол ұрпақ сабақтастығындағы ұлдарымның да немерелерімнің де ішінде енді уақытым жеткенше сол тәрбие тәртіпті беріп келе жатырмыз. Жаман емес, Құдайға шүкір. Осыдан 73 жыл бұрын қазақтың жеріне қоныс тепкен қасымдықтар әулеті үшін ғана емес, жалпы осы қазақтың даласын өзінің екінші отан еткен барша ағайын үшін татулықтың, ынтымақтың қадір қасиеті маңызы айрықша. Енді осы Қазақстанның бүгінгі жеткен биігінде осы татулықтың өзіндік бір несі бар. Алар орны бөлек қой енді. Бөлек. Дұрыс айтасыз. Қандай алып қосарыңыз бар ма енді? Осыншама мысалы ұлт пен ұлыстардың, этностардың ішінде Қазақстанның
түрік диаспорасы, 300 мыңнан астам Қазақстанның түрік диаспорасы қазақ халқының мәдени рухани жағына жақындасып, бірлікпенен ынтымақта туған аға әнедей болып, олардың қуаныштарының күйініштерін бірге бөлісіп, тәуелсіз еліміздің экономикасын дамытуды болсын, мәдениетін гүлдендіру болсын, спорттық әлемінде болсын, үлес қосып, жас қазақ мемлекетінің тәуелсіздігін де біз нығайтуға атсалысып келеміз. Сіз енді мына қазақ тілінде таза сөйлейсіз, бірақ түрік ұлттық мәдени орталығында тіл және мәдениет бөлімін басқарасыз. Екі ұлттың түрік халқы мен қазақ халқының бауырлас халықтардың ортасында бір дәнекері сияқты сондай бір жұмыстарды атқарып жүрсіз ғой енді. Өзіңізді түрікпін деп есептейсіз бе, қазақпын деп есептейсіз бе? Түбіміз бір, тарихымыз ортақ, қанымыз бен жанымыз туыс, тіліміз бен дініміз, тілегіміз бен жүрегіміз, мәдениет тегіміз бір. Қазақ халқының мен жерінде кіндік қаным тамған, қазақ халқын ауасымен тыныстанып, суын ішіп, қазақ халқының болмысында дәстүрінде тәрбиеленген азаматпын. Немде куәлігімде тек қана түрік деп жазылмаса, барлық болмысым қазақ халқының болмысы. Міне осындай көріністерден кейін, осындай жақсылықтардан кейін, міне осындай жетістіктерден кейін, міне мәңгілік ел құшағындам деген, бұл ненің арқасында? Қазақ халқының кеңдігінің, жомарттығының, басқа ұлттарға деген ылтипаттығының арқасында. Сондықтан да біз қазақ халқының, мен ғана емес, мемлекетіміздегі 130-дан астам ұлт пен ұлыстар, этностар қазақ халқының тарихына тағзым етіп, өміріне салауат айту әр қайсымыздың қасиетті парызымыз. Енді қазақтың өзі айтады ғой, кең болсаң кем болмайсың дейді. Осы біз кеңдігіміздің өзінің тамырын асыл дінімізден тартатын қасиеттер әрине. Қазақ бай аға, мына бүгінгі ғибратты әңгімеңіз үшін ұжымымыздың атынан, көрермендеріміздің атынан сізге үлкен алғыс білдіреміз. Алла қуат берсін сізге. Рахмет. Құрметті көрермен, осымен бүгінгі хабарымыз аяқталды. Студиямыздың мәртебелі қонағы болған Қазақстан халық ассамблеясының мүшесі, түрік ұлттық мәдени орталығы тіл және мәдениет бөлімінің меңгерушісі Қазақбай Қасымов. Емен жарқын әңгімеміздің басында келесі кездескенше ағайын.